Сәлем, достар, бұл мен, Қуатжан. Міне, ақыры видео шықты. Негізі видеоның шықпай кеткені уақыт жоқтығынан. Қазір сабақ уақыты, менде мүлде уақыт жоқ. Ал каникул кезінде мен тамыздың аяғында ауылда болғам. Сондай-сондай оқиғалар болды. Сол үшін мен бәрлеріңнен кешірім сұраймын. Бірақ енді мен видео күнде шығады деп уәде бере алмаймын. Бір жағынан уақыт, ал екінші жағынан видеоның өзін істеу ол көп уақыт алады. Жарайды, құрсын. Бұның бәрін артта қалдырайық та, видеоның басты мақсатына көшейік. Көріп тұрғандай, бүгін мен алғашқы чат пранкісін жасаймын. Өзімнің топтас құрдасым Жадыраға. Мен онымен «Таза отбасы» деген сериалдан ененің рөлін ойнаған Жанар апайдың сөзімен сөйлеймін. Алғашқы пранк болғансын, ол видео қысқашалау болады. Егер видео ұнаса, лайк қойып, менің арнама жазылыңдар, достар. Ал мен бастаймын. Привет. О, қош келдің. Что надо-то? Қалыңыз қалай? Ой. Жақсы. Төрлетіңіз. Аха, рахмет. Ниетіңе рахмет, Қуатжан. Түх. Әу, не боп қалды? Ей, не жатсың анау? Сенің қалың қалай? Маған осы моментте ол аудио жібереді. Мен барабанист болғандықтан соңғы жібергені. Ағалап жібересіз? Міне, шашпа осындай болады. Адам бүкіл жан дүниесін салып жасау керек. Қуатжан, қызыңа жазғың келген затты жазып отқан сияқтысың ғой, ботам-ау. Ботам-ау. Ұят қой. Иә, сиырлар өрістен келді. Барып бағып келейін. Ей, мынаны добалдай қылып қайда турап жатсың? Не, сиырға бересің ба? Пілге берейін деп жатырмын. Осы сен ақ мен нервімді құртып болдың, ай. Тура. Оқасы жоқ, Қуатжан. Хабарласып тұрыңыз. Әрине. Сау болыңыз, Қуатжан. Міне, алғашқы пранкымыз бітті. Егер видео ұнаса, лайк қойып, менің арнама жазылыңдар.